Бұл отбасында Кірістің кіруіне Диана жауапты. Ал сол Кірістің шығыс қайналуына Қабеке жауапты. Анашым, себебі шығыс болмай, Кіріс болмайды. Мына үйде шығаруға көмектесіңізші. Ой, балам, әкең айтшы, енді көріп тұрсың ба, жұмыс жасап жатырмын. Әкем, онсыз да маған жаратылыстану мен сауат ашудан көмектесті. Енді есебіңді де шығара салсын да. Оның жауабы интернетте жоқ екен деп айтты. Жарайды. Келе ол. Қане, қандай қай тапсырманы берді? Мынау. Қазір. Балам, мына оп оңай ғой. Қара, қорада 24 қой бар. Біреуі құрбандыққа шалынады. Үшеуі өрістен келмей қалды. Сонда қанша болады? Білмеймін. Қара, қорада 24 қой, е? Біреуін құрбандыққа шалды. Қанша қалды? 23. Міне, ал енді 23 қалды ма, енді үшеуі өрістен келмей қалды. 20. Міне ғой, енді жауабы 20 ғой. Анашым, бұл жақта 20 деген жауап жоқ қой? Қалай сонда жауап жоқ? Қарамыз. Ой, құдайма, онау... Қазір, енді мен түсіндім. Қара, онда қосамыз, е? 24 қойға өрістен келмей қалған 3 қойды қосамыз. Қанша болады? 27. Я, енді құрбандыққа шалынайын деп жатқан қойды қосамыз. 28. Міне, жауабы 28. Анашым, мына жердегі нұсқада 24, 25, 26, 27 деген жауаптар бар. Ал 28 жоқ. А, таптым! Ой, сенде бастық дейді-ау. Бұл жерде жауап 24 қой. Қалай 24 қой? Сонда құрбандыққа шалайын деп жатқан бір қой мен ана өрістен келмей қалған үш қой қайда? Оларда шаруам жоқ. Бұл жерде мына қораның ішінде қойдың санын сұрап тұр. Ол ана өріске кеткен, құрбандыққа шалынған қойларды оның ішінен алдық деп тұрған жоқ. Бұл жерде таза қораның ішіндегі қойдың санын сұрап тұр. Ол 24. Міне логика. Енді шығарма жазуға көмектесеңіздер, болды. Ой, балам, жарайды. Қош, ренжімеші, енді мен жұмысым көп. Оның үсті басында қатып кетті. Әкең менен де ақылдырақ болып шықты ғой, а? Әкең саған көмектесін. Мен кеттім, жұмысым жасайым. Ойланбай қой, балам. Өзіміз ақ жасамыз, а? Шығарманы тақырып қанды. Менің арманым. Онда жаз. Мен арманымды ешкімге айтпаймын. Егер мен біреуге айтып қоятын болсам, онда армандарым орындалмай қалуы мүмкін. Болды. Осы ғана ма, әке? Бұғалым бізге кем дегенде 2-3 беттен тұратын шығарма жаз келіндер деп еді. Ой, бекерге орындалмайтын армандарды бәрін шұбыртып жазып, не істемекшің? Бекерге ана қаланым сиясын құрды. Болды.